Әскери қызмет абыройлы міндет. Балдәурен республикалық оқу-сауықтыру орталығының тәрбиеленушілері 32-365 әскери бөліміне барды. Мұнда ең алдымен оқушыларды әскерилердің негізгі міндеттері мен қызметі туралы ақпаратпен құлақтандырды. Бұдан соң саптық алаңдағы әскери қызметшілердің күнделікті өмірі, қару-жарақ және техника түрлерімен таныстырды. Мұндағы мақсат болашақ отан қорғаушыларға әскери патриоттық тәрбие беру, жастардың әскерге деген қызығушылығын ояту. Қонаев гарнизонының 32-363 әскери бөлімі бас аяғы 300-ге жуық оқушысы әскери өмірдің тыныс тіршілігімен танысуға мүмкіндік алды. Бүгінгі балдәурен лагеріне кешіне демалуға келгенде 35-ші десанттық Қонаев қаласындағы экскурсияға келдік. Осыған орай бізге қару-жарақты қолдану, әскери жұмыстарды көрсету, қалай борышты қорғау бәрін бізге үйретіп жатыр. Осыған қарай, өзімнен анама қарап, осыған бәріне қиыншылықтан өткеніме мен қуаныштымын.